Сәлеметсіздер. Бүгінгі сабақтың ұзағына ұсынып жатыр Балтабай Батауасқа бекен қызы, физика пәнінің мұғалімі. Астрофизика грек сөзін аударғанда жұлдыз және физика деген сөздің мағынасын білдіреді. Аспан дененің физика күйі мен химия құрамын және олардың жүйелерін жұлдызаралық орта мен галактикалық орталарды сондай оларда өтетін химия процестерді зерттейтін астрономияның бөлімі. 19-шы ғасырдың ортасында ашылған спектрлік анализ бен фотография тәсілдері қолдануда байланысты астрофизиканың жаңа саласы практикалық астрофизика дүниеге келді. Аспан денеді қарастырғанда жұлдыздардың координатасын көрсетіп, олардың кез келген уақыт мезетіндегі орнын анықтау және сансыз көп жұлдыздардың ішінде белгілі бір жұлдызға дейін қашықтығын анықтау сияқты көптеген мәселелер тап боламыз. Жұлдыз деген не? Жұлдыздар қалай пайда болады? Жұлдызға дейін қашықтықты қалай анықтауға болады? Бүгін сабақта осындай сұрақтарға жауап алатын боламыз. Сонымен осы сұрақтарға жауап беру үшін бүгінгі сабақтың тақырыбы сізге назар етеміз жұлдыздарға дейінгі қашықтық. Алдымен мен сізге жұлдыздардың тарихы туралы тоқтап кетейін. 1822 жылы орыс ғалымы Василий Яковлевич Струве екі жұлдыздың параллаксын жариялады. Яғни сол жұлдыздардың аттары Альфа және Орлы. Ал 1837 жылы Василий Яковлевич ең алғаш жұлдыздық параллаксы дегеніміздің ұғымын енгізді. Неміс астроном Бессель 1838 жылы Аққу деген жұлдыздың параллаксын анықтады. Ал 1842 жылы Бесселге ұсталмайтын жұлдызды параллакстар еңбегі үшін ұзақ күткен жеңістің артына алтын медаль ұсынды. 1989 және 1993 аралығында космостық аппарат Гипарс жарық жұлдыздарын параллаксын 0,002-ге дейін дәлдігімен өлшеді. Осы аппараттың зерттеу нәтижесінде Гиппаркос деген кітап жиналды. Жұлдыздардың параллаксы 0,001-ге дейін дәлдікпен анықтаған және оның ішіне енгізілген. Ал енді жұлдыздардың ұғымына сәл тоқтап кетейін. Күн жүйесінде жерге ең жақын жұлдыз ол бізде күн. Қалсыз көзбен айсыз түні горизонттан жоғары 6000-дай жұлдыз көруге болады. Жалпы жұлдыздар шам тозаңнан тұратын, алып газды бұлттардың өз гравитациясына әсерінен күйрен бастағанда түзілген плазмалық күйдегі дене. Әрине аспанымызда жұлдыздар бізге барлықтары бірдей болып сияқты көрінеді. Ал енді келесі слайдта сіздер көріп тұрсыңдар. Үшінші суретте бізде Юпитер планета, Вольфрам 359 жұлдыз, күн және Сириус берілген. Осы аспан денелерді салыстырған кезде біз көріп тұрмыз, олардың өлшемдері бір-бірінен өте өзгеріп тұр. Келесі төртінші суретте Сириус, Полукс, Артур, Альдебаран деген жұлдыздар берілген. Тағы да айтып кетеміз, жұлдыздардың өлшемдері өте өзгеше. Бірақ олар бізге аспанда барлығы кішкентай болып көреді. Неден сұрақ туып тұр? Себебі олар өте алыс орналасқан. Осы күн жүйесінде денелердің қашықтығын анықтауға болады бірнеше тәсілдермен. Бірінші ол бізде радиолокациялық әдіс, екінші параллакс әдіс. Параллакстың әдістерін бірнеше түрге болады екен: тәуліктік, жылдық және ғасырлық. Бүгінгі сабақта көбінесе
көні білеміз жылдық параллакске. Радиолокациялық әдіске тоқтап кетейік. Радиотехниканың тез дамуы күн жүйесіндегі дүниелер үшін арақашықты радиолокациялық әдістермен анықтауға мүмкіндік берді. 1946 жылы айдың радиолокациясы, ал 1957 жылы күннің, Меркуридің, Шолпанның, Марс пен Юпитердің радиолокациясы өткізілді. Аспан денеге қысқа мерзімді сигнал жіберіледі. Радиосигналдың жерден аспан денеге және керісінше таралу уақытын біле отырып, аспан денеге дейінгі арақашықтығын осы арнайы формула арқылы анықтауға болады. Яғни, дегеніміз ол бізде жерден аспан денеге дейін қашықтық тең. Электромагнитті толқын таралу жылдамдығын біз көбейтеміз сигналдың таралу уақытына және бөлеміз екіге. Жылдық параллакс, тәуліктік параллакс, ғасырлық параллакс. Жылдық параллакс дегеніміз не, тоқтап кетейік. Жылдық параллакс күннің айналасында жер қозғалысымен байланысты объектінің бағытын өзгерту. Параллаксқа магнитудасы жұлдыз жер орбитасы жартылай ірі өсіне көрінеді, онда бұрышы болып табылады. Жаңағыны айтып кеткенде, бүгін біз сабақта жылдық параллакс дегеніміз не, жылдық параллаксын қалай анықтауға болады екен, соны түсініп кетейік. Қазір сіздің назарыңызға мен Твик білім сайтынан параллакс эффектісін түсіндіріп көрсетіп кетейін. Бірақ алдын ала айтып кетейін, осы құбылысты параллаксты оқушылармен де өткізуге болады. Яғни сіздер оқушылардан сұрақ қойыңыздар, қай көзбен сіздер жақсы көресіздер? Оны жауабын алу үшін шағын осындай эксперимент жасап екесіздер. Саусағыңызды көзіңізден 20-30 сантиметр қашықта ұстап тұрып, қашықтықты анықтаңыз. Әр көзіңізді кезекпен жұмыңыз. Әр көзіңізді жұмған сайын саусағыңыздың орналасу орны өзгеріп отырады. Егер оң көзге қарағанда сол көзіңізді жұмған кезде саусағыңыз көбірек жылжитын болса, онда сіздің сол көзіңіз жақсырақ көреді. Ал енді нақты осы параллакс дегенімізді түсіну үшін фильмді көріп кетейік. Ара қашықтықты көруде екі көзіміздің болуы үлкен артықшылық. Қарындашты өзінің қасында тұрған объектіні жабатындай етіп қол созым жерде ұстауға тырысыңыз. Көздеріңізді бірінен кейін бірін жұмсаңыз, қарындаш қозғалып жатқан сияқты көрінеді. Себебі әр көз қарындашқа әртүрлі бұрышпен қарайды. Бұл эффект параллакс деп аталады. Сіздің миыңыз көздеріңіздің арасындағы ара қашықтық пен объектіге қатысты бұрыштар арқылы белгісіз аралықты есептейді. Параллакс елестетуге болатын ең үлкен ара қашықтықтарды жұлдыздар мен жердің ара қашықтығын есептеуде қолданылған. Мәселен, бізге ең жақын жұлдыз уақыт өте келе, қарындаш секілді алыстағы жұлдыздарға қатысты өз орнын өзгерткендей болып көрінеді. Бұл ығысу параллаксы жердің өз орбитасы бойымен қозғалып, бақылау орнының өзгеруі нәтижесінде болады. Ересек адамның екі көзіндегі бақылау нүктелерінің ара қашықтығы небәрі 6 сантиметрді құрайды. Жер орбитасы да күнді айнала отырып, екі бақылаушы нүкте жасай алады, және олардың қашықтығы 300 миллион километрге тең. Астрономдар 6 ай сайын максималды бақылау нүктелеріндегі жерден түсірілген суреттер арқылы жұлдыздардың осы уақыт аралығында қанша градусқа жылжығандығын таба алады. Параллакс бұрышы деп аталады. Жұлдыздар өте алыс орналасқандықтан, бұл бұрыш өте кішкентай мәнге ие. Алайда астрономдар тік бұрышты үш бұрыш сызу арқылы бақылау нүктелерінің ара қашықтығы мен екі бұрышты анықтай алады. Алынған мәлімет тригонометрия көмегімен жұлдыз бен жердің ара қашықтығын есептеу үшін әбден жеткілікті. Бұл
қарындашпен жасалған тәжірбе сияқты, тек одан әлде қайда үлкен масштабта. Айынды Парлакс әдісін тоқтап кетейік. Парлакс әдісі, жаңағында айтқанда, Парлакстың ұғысы құбылысына негізілген геометриялық әдіс. Егер бақылаушы бір денеге кеңістіктің әртүрлі нүктесінен бақылау жасаса, онда ол өз орнын ауыстырады да, сәулесінің бағытын өзгертеді. Осы суретте S пен T кесіндісін бас деп айтады. Пи бұрышы параллакс немесе параллакстың ұғысы деп атайды. Күн жүйесіндегі денерге дейін қашықты өлшеуге байыз үшін жер радиусын алған ыңғайлы. Жұлдыздарға дейін қашықтық бақылаушын жер орбитасымен орын ауыстыруынан негізделген олардың жылдық параллаксымен анықталады. Жұлдыздардан қарағанда жер орбитасының үлкен жарты осы бір асма бірлікке тең. Көру сәулесіне перпендикуляр болып көрінетін бұрышты жұлдыздың жылдық параллаксы деп атайды. Жұлдыздарға дейін қашықтық үлкен болған сайын оның параллаксы кіші болады екен. Егер жұлдыздардың жылдық параллаксы белгілі болса, оған дейін қашықтығын анықтауға болады осы арнайы формула арқылы. Яғни L дегеніміз ол аспан денесіне дейін ары қашықтық, P жаңағыда суретте көрсетілген ол бізде бұрыш. Ал A ол бізде бір астрономиялық бірлік. Барлық аспан денелер үшін параллакс өте кішкентай болып көрінеді. Сондықтан бізде жұлдызға дейін ары қашықтығын анықтау үшін арнайы осы формуланы біз қолданамыз. Енді сұрақ туып тұр, мына 206 265 деген сан ол дегеніміз не? Ол үшін біз парсек деген ұғымы енгіземіз. Бір парсек дегеніміз жер орбитасының үлкен жарты осы 1 минут бұрышпен көрінетін қашықтық. Яғни бір парсек бізде тең 206 265 астрономиялық бірлікке. Ал енді осы үлкен сандарды километрмен есептегенде біз міндетті түрде білуіміз керек. Бір парсекте айтып кетті жаңа қанша астрономиялық бірлік бар екенін. Ал енді осы астрономиялық бірлікті километрге айналдыру үшін біз көбейтеміз 1,496,000 көбейтілген оның 8 дәрежесіне километр. Мынау сан бізге нені білдіреді? Ол күн мен жердің арасындағы арақашықтығы. Сонда бір парсекте бізде 3,108 көбейтілген оның 13 дәрежесіне километр береді мәнін. Жұлдызға дейін қашықтығын парсекпен келесі формула бойынша анықтауға болады. Яғни бірді бөлеміз пиға. Бір парсек, егер біз есептесек жарық жылымен, ол бізде 3,26-ға тең екен. Ал енді осы жарық жылын тағы да километрге айналдыру үшін біз білуіміз керек, қандай сандарды көбейтеміз. Яғни бір жарық жылды километрге айналдыру үшін біз 3^10^8 дәрежесіне километр секунд, ол біз жарықтың жылдамдығы. Көбейтеміз 365,25-ке, ол бізде бір жылдың ішіндегі тәулік. Бір тәуліктегі 24-ті бізде сағат саны, бір сағаттың ішінде 3600 секунд. Осы барлық сандарды көбейткен кезде бір жарық жылында неше километр екенін біз барып анықтай аламыз. Яғни 9,46 көбейтілген оның 12 дәрежесіндегі километрге тең екен. Ал енді осы сабақтың тақырыбын бекіту үшін есеп шара қояйық. Горизонталь параллаксы 0,9 болған кезде Сатурн жерден қандай қашықтықта болады? Әрине, астрономияда, астрофизикада жаңалап айтып кеткендей, барлық қашықтықты біз есептейміз астрономиялық бірлікпен. Километрмен есептегенде ол өте үлкен сандар шыға келеді. Егер күннің параллаксы белгілі болса, яғни 8,8 секундқа, онда дейінгі қашықтығын біз бір астрономиялық бірлік екенін білеміз. Жерден күнге дейін. Яғни арнайы формула арқылы біз көріп тұрмыз. Аспан денесіне дейін қашықтық және P ол бізде бұрыш бір-біріне кері шама екен.
Осы әдісті қолдана отырып, пропорцияны құрастырамыз. Және арнайы пропорция арқылы сандардың мәнін қойған кезде, бізде Сатурн жерден 9.18 астрономиялық бірлікте орналасқан екен, біз дәлелдей аламыз. Келесі есепке тоқтап кетейік. Егер ай 400 000 км қашықтықтан шамамен 0.5 секунд бұрышпен көретін болса, онда оның сызықтық диаметрі неге тең болады екен? Егер біз бұрышты радиамен өлшесек, онда арнайы формула шыға келеді. Диаметр тең d аспан денесіне дейін қашықтық көбейтеміз белгілі бұрышқа. Есептеген кезде бізде сызықтық диаметрі шыға келеді 3490 км. Қазіргі кезде жылдық параллаксты өлшеу жылдызларға дейін қашықтықты анықтаудың негізгі тәсілі болып табылады. Көптеген жылдыздардың параллаксты өлшенген қазіргі уақыты. Жылдық параллаксты өлшеу тәсілі 100 парсек, не 300 жарық жылынан алыс емес жылдызға дейін қашықтықты сенімді түрде анықтауға болады. Ал енді осы сабақты бекіту үшін сіздерге беріледі осындай үйгі эксперименттік тапсырма. Яғни сіздер сызғыш және транспортерді пайдаланып, көшенің ерін параллакс әдісімен анықтайсыздар. Алынған нәтижесін басқа өздеріне белгілі әдіспен салыстырасыздар. Сенден ойланша пайдаланған әдістерін қайсы нақты болып табылады. Бүгінгі сабақтарыңызға назарыңызға өте үлкен рахмет. Сау болыңыздар.